сәлеметсіздер ме оқушылар бүгінгі өтетін сабағымыз бесінші сынып қазақстан тарихы қазақстандағы ежелгі адамдардың өмірі бірінші тарау он бірінші сабақ тақырып ботай мәдениетінің екінші сабағы бүгінгі сабағымыздың зерттеу сұрағы не себепті ботайлықтарда жылқыны алғашқы қолға үйретушілер деп атайды оқу мақсаты ежелгі адамдардың кәсібін сипаттау бұл сабақта жылқыны қолға үйретудің маңыздылығын түсіндіреміз жылқының алғаш қолға үйретілуі ботай қонысы суы мен шөбі мол жазық жерде орналасты жақын жерде өзеннің болуы оларға аң балық аулауға мүмкіндік берді ботай қонысынан жылқы сүйектерінің көп табылуы ғалымдарды таң қалдырды сондықтан бұл жұмысқа археологтардан басқа жануарлардың сүйегін зерттеумен айналысатын мамандарда да тартылды мамандар бұл жылқылардың жабай емес қолға үйретілгенін анықтады осы аймақтан археологтар тапқан қыш құмырада жылқы мен қос дөңгелектің суреті бейнеленген сіздердің назарларыңызға ботайдан табылған жылқы сүйектері суреті берілді ботай қонысын зерттеген археологиялық қазба жұмыстары кезінде құмыраларда бейнеленген суреттерге қарап сол кезде алғашқы арбалардың қолданысқа енгізілгенін көрсетеді табылған басқа да қыш құмыра түбіндегі майдың қалдығы ұлыбританиядағы зертханаға жіберіліп ыдыста жылқы сүті сақталғандығы анықталды табылған жылқының бас сүйегін зерттеу кезінде тістерінен ауыздық іздерінің анықталуы олардың көлік ретінде қолданылғанына дәлел болды ботайлықтар далада малды жаю бағыттарының жүйесін жасаған ботай тұрғындары қыста тұрақта қыстап көктемде жылқыларын ұлытаудың торғайдың далалы аймақтарына қарай жайған далалы аймақта жылқы өсірушілердің уақытша баспаналары болған осы фактілер ғалымдарға біздің заманымызға дейінгі үшінші мыңжылдықта солтүстік және орталық қазақстан далаларында жылқыны бірінші болып қолға үйреткен адамдар тұрған деп тұжырым жасауға мүмкіндік береді қазақстанның табиғи географиялық жағдайы мал шаруашылығына қолайлы болды мал шаруашылығы неолит кезеңінде қалыптасып терімшілік пен аң аулау кәсібін алмастырды ежелгі ботай тұрғындары жылқыны қолға үйретіп онымен байланысты маңызды шаруашылықтар мен кәсіп түрлерін қалыптастырды мысалы ат әбзелдерін жасайтын қолөнершілер шықты алғашқы жылқы өсірушілердің жылқыны баптау тәжірибелері еуразия даласына тарап ұрпақтан ұрпаққа жетті жылқыны қолға үйрету адамзат тарихында аса зор жетістіктердің бірі болып табылады осы уақыттан бастап 19 тоғызыншы ғасырға дейін жылқы құрлық бойынша қатынайтын негізгі көлік түріне айналды неліктен жылқыны қолға үйрету адамзат тарихындағы маңызды оқиға болып табылады деген сұрақтың көлемінде ойланып көрейік біріншіден жылқы малы мінсе көлік екіншіден жесе тағам үшінші ішсе сусын төртінші жылқы шаруашылығының қалыптасуына әсер етті бесінші қолөнердің дамуына әсер етті жылқы малының қолға үйретілуі ат әбзелдерін жасауға әсер етті жүген ноқта ер тоқым бұның барлығы ат әбзелдері деп аталады оқушылар келесі дерек адам денсаулығына жылқы малының сүтінің қандай емдік қасиеті бар екеніне дәлел сау мал жылқының жаңадан сауылған сүті дәмі тәтті көпіршіп тұратын жұмсақ әрі тез сіңетін қасиеті бар биологиялық табиғи өнім қазақтар мұны сусын ретінде емес дәрі орнына көп пайдаланады өйткені саумал адамға көп пайдасын тигізеді жалпы саумалдың құрамында сексенге жуық биологиялық белсенді қоспалар бар екендігі анықталған сауылғаннан кейін екі сағаттан асқанға дейін саумалдың ешқандай қасиеті жоғалмайды адам организміне тез сіңіп қана қоймай түрлі асқазан жараларына тағы басқа көптеген ауру түрлеріне ем оқушылар келесі дерегіміз қымыз туралы болады саумалды сабаға немесе күбіге құйып дайындайтын болса ол қымызға айналады қымыз жылқы сүтінен алынатын қышқыл сүт өнімі қымызсыз қазақ асханасын елестету мүмкін емес бұл ғажайып сусын қырғыз қазақтардың барлық салтанатты думандарымызда бірінші кезекте беріледі ыдыс түбінде ішілмей қалған қымызды төгіп тастау күнә болған қазақтар жүздеген жылдар көлемінде қымызды айрықша ыдыста сабада дайындаған емдік қасиеті көп сіздерге ұсынылып отқан суретте қымыз дайындайтын ыдыс саба немесе кейбір жерлерде оны күбі деп атайды бүгінгі тақырып бойынша ашық тест тапсырмасы тапсырмада тор көздің орнына тиісті сөзді жазыңыз сіздерге берілген ашық тест тапсырмасының жауаптарына көңіл аударыңыздар тор көздердің орнында қандай сөздер жазылып тұрғанына бүгінгі ботай мәдениетіне арналған екінші сабағымыз аяқталуға жақын сіздерге үй тапсырмасы ретінде кесте беріледі осы кестеде ат әбзелдеріне анықтама жазасыздар бірінші бағанда ауыздық екінші бағанда жүген үшінші баған ноқта төртінші бағанда ер бесінші бағанда тоқым осы ат әбзелдерінің анықтамасын жазыңыздар сау болыңыздар